Иран билігі Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне ақыштың салған санкцияларына қатысты шағым түсірді. Өйткені құжатты жіті қарап шыққан комиссия өкілдерінің айтуынша, ол Тегеранның ядролық бағдарламасы жөніндегі келісімнің үш бірдей тармағын бұзып отыр. Негізі өткен айда америкалықтар зымыран бағдарламасына қатысты 18 ирандық ұйым мен физикалық тұлғаларға қарсы санкция енгізген болатын. Ресми Тегеран ақыштың бұл әрекетін қатаң сынға алып, жауап ретінде ұқсас қадамға баратынын айтты. Жалпы осыдан 2 жыл бұрын Иран мен алтылық елі ортақ мәмілеге қол жеткізген еді. Құжатқа сай Ислам Республикасы уранды байыту көлемін азайтуға келісті. Есесіне оған салынған экономикалық санкцияның біразы алынды.